Ауыл шаруашылығына бөлінетін қаржына екі есеге арттыру қажет. Жаңа үкіметтің алғашқа кеңейтілген отырысында президент Қасым Жомарт Тоқаев агросалаға басты назарда аудару керек екенін айтты. Оған бюджеттен ғана емес, екінші деңгейдегі банктерден де қаражат тарту керек деп отыр мемлекет басшысы. Бұл бастамаға өңірдегі Аманат партиясының өкілдері де қолдау білдірді. Алматы облыстық филиалы төрағасы Қуат Байғоджаевтың айтуынша, мұндай өзгеріс өңірдің экономикалық әлеуетін арттырады. Менің ерекше өзіме бір ұнағаны, ауыл шаруашылық туралы өте ерекше айтты, ауыл шаруашылыққа бөлінетін жаңа қаражатты екеселеу деген сөз. Яғни біздің Алматы облысы аграрлық облыс болғандықтан бұларға бөлінетін қаражаттың саны екеселенсе, біздің ауыл шаруашылық маңында істеп атқан азаматтарымыздың жұмысы жеңілденеді.